Автор Ирина Чеснокова. Санат салық заңнамасы. Дереккөз Қазақстан Республикасы Қаржы министрлігі мемлекеттік кірістер комитеті төрағасының блог платформасы. Құрметті төраға, Қазақстан Республикасының азаматы 2011 жылдан бері Канадада тұрады. 2016 жылы сонда университет бітіріп, аталмыш елде жұмыс істеу мүмкіндігіне ие болды. Сол жылы жанұясымен Канададан ипотекамен үй алды. Тағы бір жылдан кейін сол мемлекетте тұру рұқсатына ие болды. Енді сол азамат Қазақстанның салық органына Қазақстан Республикасы салық кодексіне сәйкес жеке табыс салығы декларациясы үшін Канада резиденттігін алғанын растайтын құжаттарды өткізуге міндетті ме? Егер жеке тұлға Қазақстан аумағында күнтізбелік 183 күннен аз уақыт тұрса және салық кодексінің 189 бабының 3-ші тармағының талаптарына сай келмеген жағдайда, салық кодекс актілері бойынша Қазақстан Республикасының резиденті болып есептелмейді. Тиісінше, бұл азамат 240-ші үлгісі бойынша декларация тапсыру міндетінен босатылады. Шетелде оқып жүрген Қазақстан азаматтары Қазақстан аумағында өзінің атына көлігі, жері, мүлкі болған жағдайда, пәтері, үйі болған жағдайда, ол кәдімгі жалпы Қазақстанның азаматтары қалай төленеді? Екінші, сол мемлекеттен егер баспана алған жағдайда сол мемлекеттің заңнамасы, салық заңнамасына байланысты төлейді. Сонымен бірге жаңағы жұмыс істеп жатқан кезде бізде мысалы табыс салығы, әлеуметтік салық деген ғой, сол мемлекетпен конвенция болса, арада кесім болған жағдайда сол кесімге байланысты Қазақстанға төлейді. Ол кесім болмаған жағдайда ол сол мемлекеттің заңына байланысты салық төлейді. Сол жақтан тапқан табысына Қазақстан аумағына келген кезде қайтып қосымша салық төленеді.